ассалаумағалейкум достар Ютуб каналымызда келесі подкаст бүгінгі қонағым көптен білем, бұл жігіттің өзі жан жақты жігіт жастар саясатында өзінің орны бар нұрлан өтеш kirli. қош келдің қош көрлік. қалайсың жағдайың жақсы ма керемет осы кезнен бастап одан да күшті бара жатқан сияқты не болып қалды саған мына подкастқа келіп отырмын қашан шақырады деп күттің ба иә yeah, қайсын қарап зерттеп негізі ана ә, енді мен бірінші қайдан танимын бірінші, бірінші телеарнадан көрдім иә yeah. ең бір атақты атақты әзілдерің болды квн саласында болды нұрлан ең алғашқы мына орт шыққан шыққан ә Казахстан Жобасса, собственно, Казгию Громас, да? Он на Аллах, Казгю, Жопа, каз, каз Казахстан. Yeah, yeah, не Казахстанский да правительство. Же... Казан uh... давой надбил. О чем вы говорите? Нужно про казахскую культуру говорить. Как это? А вот так. Каламин, я каждог надо. Там оша концерт полосить. <плодисмент> <плодисмент> Алла пугачева және валерий леонтьев және анда санда анау мынау шегуші мумий тролл ән салады информационная поддержка русское радио квнге жалпы қалай келдің бұл туралы біраз қарап едім ешкім бір мен оны мен оны мен оны мына бір әлеуметтік желілер болмаған кезде бір жиі айтып жататын иә бәріне саанда айтып берейін На, біз бірінші курстан бастап бірінші екінші курс мына ә, жалпы ә, тарих бойынша мына заңгерлерге беретін жалпы тарих ол мына курстардың бір негізі да екі не бар мына тарих бір жағынан екінші мына теория сол тарихтан осында олимпиада ойнайтынбыз бірінші жылы 94-те, тоқсан бесте мына ә, факультеттердің арасында ойнап келесі жылы мына ә, жалпы қалалық қай ол кездегі қай университетте қай жоғары оқу орнында ә, мына заң факультеті бар болса солардың бәрін шақырған болатынбыз ол кезде сегіз ба тоғыз команда келген ә, сол бірінші орында алғаннан кейін біз мына келесі жылы ал енді республикалық жасаймыз ау деп жатқан кезде біздің ұстазымыздың бірі нұрхан бұхарбайұлы жалиев деген кісіні танитын шығарсыз иә yeah. yeah, ол кісі бізге келіп ә, сендер мына олимпиададан шықсаңдаршы кішкене кеңірек жерге кеңірек алаңға мысалға десек квн ойнаңдар деп біз квн ойнай бастадық ол кезде АТИКС деген әлибек тастайбеков yeah, yeah. компания біз алғашқы мына жеті команданың жетінші орында алып сақынада сахнада боқтап көрінгенін көрінген, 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 көрсетіп өз, мен қазір ойлап отырмын сол со кездегі бағдарламаны қазір біз көрсетсек екен иә yeah. меніңше бір нормальный ортада болатын команда, болатындай сияқты деп ойлаймын өзіміз қалжыңдаймыз енді жігіттермен та мына ә, біз қазгю ыы университетте оқып жатқан қазақ мемлекеттік заң академиясы болды ғой басында ол басында басында бір үш төрт жылда бірнеше рет атын өзгерткен болатын басында заң институты одан кейін заң академиясы аяғы заң университеті болып шыққан ғой yeah. иә ал ыы ә, сол кезде ә, біз мына алғашқы 96 алтыншы мен 97 жылдың ішіндегі сезонды ойнап шыққаннан кейін мына Ө, финалға дейін жетіп финалда соңғы үшінші орынды алғанбыз қазақстан бойынша иә yeah. ол орыс тілдегі квн ғой ол кезде сол бірақта қазақстан дегенімен үш алматылық команда ойнады оның ішінде мына біріншісі казгу дип корпус ә сосын мына yeah, бірінші құрамы. арын ойнайтын ы дәурен ойнайтын тимур ойнайтын болат ойнайтын арғын ойнайтын сондай бір әр қайсысы өзінің бір сондай ерекше орны бар қазірде дұрыс жеңілгенсіңдер ғой иә иә әдемі шықты бірақ та сол финал үшін мына тартқан болатын прокуратураға дейін тартқан болатын сол кезде жалпы жағы, жаңағы деп аталады ғой заң академиясының бірнеше командалары болды жалпы осындай мүмкіндік бергені оқудың басшылығы шығар әрине иә ол кезде енді менің есіп білетінім енді ә, сол кезде нағашбай шәйкенов ағамыз басқарды ол кісі yeah. негізі ол ә, кісіні арнайылап шақырған қазақстанға иә тарихы солай ғой иә yeah. оны елбасы арнайы шақырған оны нұрсұлтан назарбаев бүкіл мына ә, біз тәуелсіздікке ие болғаннан кейін yeah. ол бүкіл әлем жүзінде мына бір ә, аты шыққан қазақтарды тура сол жылы қазақстанға шақырған болатын және де нағашбай аманғалиұлы ол мына ә, біріншіден әділет министрі болып содан кейін мына ә, үкімет ә, басшысының орынбасары болып мына ә, бүкіл құқықтық реформасын енгізген кісі және де оның арқасында қазір кезде біздің мына ә, азаматтық кодексті алыңыздар мына ә, кез келген мына ә, салалық құқықты алсаңыздар біз мына ішінде әлі күнге бірінші орында тұрмыз әлі күнге шейін бізге мына ресейліктер келеді басқаларын айтпай қойын, қояйын тәжірибе алу үшін әлі күнге шейін сондай сол кезде біз қызығатынбыз университетте жаңағы академияда бірнеше команда болды мына қазақша квн негізі енді винегрет иә иә винегрет болды басқа да болды бірнеше командасы болды мейірімді прокурорлар e ең бірінші алғашқы елді, қазақша квннің чемпионы сол казгионың командасы болды ә, сол кезде осы жаңағы ә, нағашыбай ағамыздың тікелей қолдауымен яғни yeah, yeah. бүкіл өнерге қатысы бар жандарды сол оқу орындары қолдады содан ары қарай дамып кетті әлі күнге шейін ол тек қана мына заңгерлерді шығарып жатқан мына ә, оқу орны емес ол жалпы мына әр тұлғаның бір ә, қабілеттерін бүкіл мына қасиеттерін аша алатын орын деп түсінеміз мысалға әлі күнге шейін біз мына бүкіл түлектер бір бірімен сабақтасып қарым қатынас қылып жатады әлі күнге біз мына әлі мына университет бізді қолдап жатады шамасымен отыз мыңнан астам түлегі бар Әр қайсы өзінің жолын тапқан енді көбісі деп айтуға болады содан сол кісінің қолдауымен ә, yeah. ә, сочиге бардыңдар иә yeah. ол кез келген осы квнге қатысы бар жаны арман еді үш командама бірігіп казахстанский проект болып шықты алғашқы былай болды иә де алғашқы рет мына ол кезде караван ә, ең басты спонсор бүкіл квннің караван ху из ху деген команданы апарады ол мына кездегі Ә, алматыдағы орналасқан Алиит пен ә, мед университеттің құрама командасын құрайды да барады сол жаққа ә, бірақта олар аса бір қатты неге шығалмапты. алмапты екінші екінші деңгейден құлап қалған ба сол біз сол жігіттердің ә, тәжірибесін жинап қарап қандай нелер кіреді екен әзілдер қандай кірмейді екен соны сол, одан басқа мына редактура жағынан енді бізге көмекшілер көп болды ол кезде. ең біріншіден әрине совет саутович сетов өзіңіз жақсы танытын. ол кісі мына суперлига квн деген ұйымды басқарған кезде бүкіл мына күшін салған болатын осы біздің командамыз шықса екен ол енді түсінеді ғой біздің командамыз ол кезде конъюнктура керемет ректор қолдап жатыр балалар енді жаман емес ә, мына жалпы бүкіл лига бізге бүкіл өз әзілдерін жинатқан болатын өз сол кезде сондай еді ғой иә иә мына әзілді қойшы тіпті мына құмарға дейін алып келген ғой бізге құмар бізбен мына алғашқы мына тоқсан тоғыздан бастап бірге ойнаған болатын талдықорғаннан келген иә жгудан келген мен сол кезде бір қызық айтайын көп ойыншылар ары кетсе бір жиырма үш жиырма беске шейін ғана ойнайды бір сосын бірден тоқтатып тастайды ол тек бізде ғана емес ресейліктерде одан кейін енді бұл как шоу бизнеске айналды yeah. да бір отыз 35 беске ойнай берді әлі күнге шейін сендер ерте кетіп қалған жоқсыңдар ма мүмкін ерте кетіп қалғанбыз бірақ та біз енді ыыы ә, университетті не үшін бітірдік деп сондай бір өзіміздің алдымызда сұрақты қойып сол сұраққа жауап бердік деп санаймын ыыы ә, мына масликовпен сөйлеген кезде ол да айтады мен маған ең жақсы жағатын команда дейді ол студент кезінде ойнап сосын таратылып кететін команда дейді неге білмеймін білмеймін неге ұсы... Оға, ол, ол айтады да бәрі ретімен болу керек дейді квн ол мына бақи болмау керек деген еді бірақ та ол енді әңгіменің бір где то жылдай бар шығар енді ол, оның оның ішінде біраз өзгер, өзгеріп кеткен ғой ыыы ә, оқу орнын бітірдің бірден проректор болып кеттім бірден емес бір жылдай ә, мұғалім болып жүрдім енді ол бол тәжірибе ғой негізі иә yeah, ол менің басымда бақ қонған сәті ғой мына ә, ректор ауысып кетті нағашбай аманғалиұлы енді кетіп қалған айс кетіп қалған иә қайтыс болды, қалған, yeah. қайтыс болды ә, емделіп аяғына дейін бізді қолдап жатып бізге мына көңіл бөліп ауырса да бірақта енді кетіп қалды сосын бір жыл бойы его проректоры бір кісі отырған қалимолда халикович деген кісі бірақта оны ректор қылып тағайындаған жоқ ол басқа жерге кетіп қалды бізге мақсұт сұлтанұлы нарикбаев келді ол екі мың екі жылы ау иә и екі жылы сол мен өзім мына жаққа жиналып жатырмын мына екі сумка керемет бір кастрюльге дейін бүкіл пимаға дейін бүкіл мына шапка ушанкаға дейін бәрін сатып алып ә, алматыдан базардан осында дайындалып отырмын иә yeah, осында филиал бар ол кезде hmm. мукомолка дейді мына вокзал жақта монина көшесінде қазіргі кезде енді кішікерім болып көрінеді ол кезде керемет бір салмақты бір ғимарат болып көрінетін колонналар бар дегенде. соған ә, дайындалып жатқанмын ә, баруға мені шақырып жатқан ал оның алдында мына біздің енді ізіміз қалмасын деп ә, жаңа ректорге бәрін ұсынып бәрін түсіндіріп кетейін деп сондай ниетпен кіргенмін тағы да жанымда екі жігіт бар ыыы ә, димаш ә, микрочип танымайтын шығарсың сен ә, димашты тану керексің ә, сол ә, үшеуміз кірген кезде оған бәрін түсіндіріп енді бізде ол кезде 18 сегіз филиал әр әрқайсысының филиалы әр қалада бар еді керемет істеп жатыр кәдімгідей өзінің стилі бар өзінің бір сондай несі бар ойыншылары бар актерлары шуткалары бар менің ойым ол кезде о мына бір кв мына филиалға филиалдарға тіреліп отырып бір керемет күшті супер команда жасаймыз деген ой ғой енді ә әңгімесі қысқа мақсұт сұлтанұлы айтады ей маған сен сияқты бір жас бала керек орынбасары ретінде енді мен кетіп бара жатырмын деп жатқан ол айтады да, сен менің орынбасарым боп істегің келмей тұр ма дегн бырқ етті ғой бір ә. екі күнде бересіз ба бар өйлен шығып ана енді мен белсендімін Ө, мен бәрі таниды квн арқылы таниды университетт бүкіл мына проректорлармен декандармен сөйлесіп шықтым университет кішкентай ғой төрт ақ факультет мына төрт проректор бар бәрімен сөйлесіп шықтым бәрі де айтты ей сен тартып кетесің саспа жасайсың дейді болды жақсы дүйсенбі күні бардым жақсы аға сіздің қолдауыңызбен істей аламын дедім да все болды істе деді астанаға дайындалып жатыр едім деді ғой пима алдым yeah, алдым дедің қызмет дайын тұр ма еді сол yeah, кезде иә мені ол мына филиалды басқарып жүрген ералы лұқпанұлыір болатын қазіргі кезде мына вице премьер иә yeah, вице премьер әлеуметтік саласында ә, ол мені шақырып жатқан кел мына жаққа деканның орынбасары боласың мен маған тәрбие бойынша керек адам бір кетесін. сұрақ қояйыншы иә yeah. сен нағыз алматылықсың иә yeah. тәуелсіздік алғанда бір он төрт он бес жастағы жігіттерсіңдер ғой қалай, қалай қабылдадыңдар керемет қабылдадық иә yeah. менің есімде бар ғой біз алматылық дегенмен мына сексен алтыны сексен алтыншы жылды еске түсіремін де иә yeah. мысалға ә, ол кезде біз бәріміз енді көб, көбісі орыс тілді мектепте оқиды ғой бірақ та іште намыс бар да мысалға ә, біз алғашқы рет мына сексен алтыншы жылдары мектепке ағам барып қайтып келгеннің өзі қаншалықта бір сөз болды қорқасың шынымен де не болайын деп жатыр соғыс па не ол мына одан кейін мына сексен сегізінші жылғы алғашқы рет мен мына наурызға қатысқаным бар арнайы бізді мына әпкеміз алып өзі он екі он екінші мектепте оқитын ол кезде бізді мен ағам екеумізді алып кетіп он екінші мектепке апарады наурызды көрсетемін деп көп алматылықтар ә, мына алматыдан ақмолаға астананың ауысқанын кішігімен аймақтар бәрі жақсы қабылдады yeah. ол бір болашақ деп алматылықтар қатты қабылдай ойған жоқ енді yeah. әрине қызғанады ғойиә yeah. <laughs> сен қалай қабылдадың <laughs> мен жақсы қабылдадым ә, мен yeah. шын үшін, айтсам бір yeah қатты ол туралы ойлаған жоқпын бірақ та мына одан кейін мына түсіндірме әртүрлі не үшін сондай болайын деп жатыр соны бәрібір қалай болса да естіп қаласың ғой иә yeah. мына ертең мына біздің мына жеріміз кетіп қалмас үшін дұрыс па ыыы біздің мына жа, жақта енді алматы қалай болса да ол шекараның қасында орналасқаны сосын ол ол кезде аса қатты айтылған жоқ бірақ та қазір кезде өзіміз көріп отырмыз мына экологиялық жағдай өте бір күрделі мәселе сол бүкіл мәселелерді менің ойым сол кездегі ойым мен жақсы қабылдаған болатын оны ал одан кейін мына ы оқығаннан кейін Ө, мен түсіндім да жалпы Ө, ә, астана көшкен кезде ең сондай іштегі бір сондай талпынысы бар азаматтар бәрі сол жаңа астанаға тартылады да олардың арасында бәрі қандай болса да бір ә, қарым қатынастардың деңгейі басқаша болады олар өйткені мына жақта ылғи енді айтамыз ғой мына алматы ол пост, -пост модерн дейміз ы ә, ол пост индустриал дейміз оның айырмашылығы неде десең мына постмодерннің өмірдің мақсаты жоқ әр күн сайын сен оны керемет күшті өткізу керексің болды өйткені ешқандай бір ана алдында тұрған ұлы мақсат жоқ постмодернде ал постиндст мынау біз біз жүгіреміз талпынамыз бәріміз ұйтқы боламыз дегендей бір үлкен мақсатқа және сол мақсатты шынымен де итеру үшін осындай сияқты мына жаққа келген мыңдаған мыңдаған азаматтар сияқты керек болды және де ол мына әр ә, әр аймақтан шыққан ә, осындай пассионарийларға жаңа мүмкіндік туғызды ә, менің ойым ол керемет күшті шешім болған деп ойлаймын жақсы шешім иә иә соңғы рет тоқталып т қазір квнмен айтпақшы екі мың он жетінші жылы наконец то қазақ тв одағының чемпионы болды осыны айтып кетейін сахнаға атып иә иә yeah, yeah. бір күнде шақырды маған иә маған айттыкөп көп көп болса бір екі күнде бір жарым суткадай ғой да, мен менің қолым темей қалды шақырдыбару керек сахнаға бару керек еді неге десең мына енді сен өзің шығып жатқан кезде ерекше бір жауапкершілік бәріне өзің жауап бересің мына сахнаға шығу керексің ана бүкіл мына администраторский жұмысты жасайсың мына ширмаға дейін реквизитке дейін түгелдей ана ә, бала алып келу керек мысық керек мынаған мынаған шелек жоқ шелек қызыл екен бізге жасыл керек екен Сонда әрбір сондай кішкентай кішкентай нелерге ілініп жатасың ғой ал мына жақта маған не ұнады мына жаққа келдім мына әннің соңғы әннің жартысын ғана білу керексің бітті Sol, son, ә, бір, әк көйлек, әк кейіп, сол соны әдемі киініп бір ақ көйлек киіп ақ көйлек киіп сол еще аяғында өзің чемпион болып өз өзіңді сезесің да сезім болды ма әрине әрине мына ә... ә әр чемпионатқа қатысқан сайын әсіресе екі мың сегіз түсінікті мысалы сол жылы жаңаы қазақтар астана қазақстан құрамасы болып қатысты ғой мысалы жартылай финалда Ө, болмайтын жерден питерге беріп иә иә финалға шықты финалда тәжірибе болмады кейін қазақтар финалға шықты мен ол, ол ойынға бардым mm. Ө, енді бұра тарту болды ол mm. ол кездегі құрама енді ол біздің алтын құрама ғой иә yeah. екі мың он екіде барды сосын спарта келді бірақ енді сол жылы екі мың он жетінші жылы былайша айтқанда жазғы кубокты да алдық жаңағы светлогорскід иәе чемпиондықт алдық yeah. бір бір әдемі аяқталған жыл болды жалпы он жетінші жыл сол кезде ана кейін эфирден қарадық қой түнімен сол кезде атып шыққан кезде барлығы бір көз алдымызда өтіп жатыр да өте керемет болды жақсы ә, сол со, жаңа соңғы сұрақ дегенде сұрағымды әлі қойған жоқпын бұрынғы квн мен қазіргі квннің енді орыс тілінде ресейліктер yeah. айырмашылығы жермен көктей ғой mm -hmm. әрине кезіндеге қарағанда қазір біздің әзілді көбірек қабылдатқан сияқты негізгі бастаған сендер ғой біз енді кіріп ассалауағалейкум деп шығып кеттік қой шын айтсақ мына да. алғашқы рет мына ә, қазақстаннан шыққан команда мына жоғарғы лигаға түскен жылы екі мыңыншы жылы сияқты ол иә yeah, екі yeah. жылы біз екі ақ ойынды ойнадық а, оның енді колорит қой ол кезде азияны мүлдем қабылдамайды ғой ешкім де ол кезде кавказ ол кезде үңки кавказ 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 шаршаған сияқты енді менің ойым әртүрлі команда ол енді уникум ғой әрқашанда да бір уникальный сондай бір ситуация уникальный сондай бір не ал ә, менің ойым ө, біз енді ең кішкентай бір құмдай бір тасты лақтырдық та тұрдық ал әр қарай одан кейінгі мына командалар керемет күшті еңбек жасаған болатын нұрландар нұрландар тұрсынбектер Қасымбек. бақыттың да рөлі зор нұржан бар мына яриктер бар бәрі де мына содан кейін малик пен санат деген жігіттер сияқты бірақ та олармен бірге бізден мына бірінші 99 тоқсан тоғызыншы жылдан бастап аяғына дейін құмар жүрді вот құмардың қымар иә иә yeah, yeah. құмардың арқасында менің ойым біраз сондай бір сабақтастық болып қалған да ол біліп жатады ной мынау тоқсан тоғызда болған ей мынау екі мың екіде болған ей мынау екі мың жетіде болған дегендей мынау кіреді мынау кірмейді ол түсініп жатады ол мүмкін былай айта алмайды да жүйеге келтіріп бірақ та сезіп жатады ғой ал квн ол көбінесе сезім ғой ол мына ә, логикамен бір эмоция сияқты да құмардың ол жағынан енді үлесі керемет зор бүкіл мына кез келген ына тұрсынбек болсын нұрлан болсын олар бәрі де көп істеді бірақ та менің ойым куманың бір әлі әлі оны дұрыс бағаламаған сияқтымыз өзім деп өзім солай деп ойлаймын ыы сырттай бақылап жүрмін ғой жалпы жастар саясаты деген қазақстанда екі мыңыншы жылға шейін аса қатты қозғалған жоқ бір қазақстан жастар деген ұйым бол екі мыңыншы жылдардан бастап жастар саясаты жастар ұйымдары бір пайда бола бастады жан жақтан тоқсаныншы жылдың аяғында ғой мына қазақстан жастар конгресі деген ұйым сол жаңағы жастар ұйымдарынын бәрін біріктіретін ұйым ә, тарихы бойынша ақтауда бастауын алды дейді иә yeah. бастауын алды осы оқиғаның басқасында қасында жүрдің қалай болды былай айтайын мен төртінші курсты бітірмей тұрып па бітіріп па төртінші сияқты мына семей қаласында молодежь за будущее казахстана деген үлкен фестиваль өткен болатын соған қатысқанмын О ол жақта спартакиада адамна, ғылым газет шығару квн де бар ә, біз мына он бес адамның ішінде он бір квн команда болып барғанбыз оған соның сол сол фестивальдің шеңберінде мен байқағанмын да жалпы жастар ұйымы деген не жалпы жастар қозғалысы деген не біз тек қана мына әзілмен шектелмейміз сонымен қатар тағы да тағы да әртүрлі бір сондай іздейтін жастар бар екен сондай ұйымдары бар екен сондай ниеттері бар екен деген. сол Ө, содан кейін Ө, жаңа ұйым пайда болды ол за будущее деп аталатын қазақстан болашағы үшін сол ол мына ең біріншіден сайлаудың шеңберінде пайда болған ұйым ғой сол қозғалыс қозғалыс сол ә, іске былай шамасымен бір екі үш жылдай ә, жұмыста асырып әрі қарай мына ә, кішкене кішейіп қалды сосын мына ә, қазақстан жастар конгресі пайда болды енді ол да менің ойым мына үлкен жастар саясатына жақсы бір жаңа мүмкіндіктерді пайда қылды неге десеңіз әр мына қазақстан жастар конгресінің күнін өткізген болатынбыз әр облыста сол, сол әр облыста біз жоқ дегенде ыыы ә, облыс әкімінің орынбасарымен кездескенбіз кездескен және де оның алдында бір бір кеш бұрын бір шамасымен алты сағат он сағат бұрын ба жастармен осы облыстың жастарымен кездесіп олардан біліп аламыз қандай мәселелер бар қандай мәселелерді көтеру керек екенін соны бәрін сосын енді мына ә, жергілікті жастар кішкене ұялып па ә, не қысылып ә, айта алмайтын ыыы ә, мәселелерді ә, өзіміз көтеретінбіз және де мына әр қайсыдан осындай нақты жауапты күтеміз сол кезде жәймендеп жәймендеп мына жастар саясатына көше бастадым сол кезде бір дүркіреп басталып кетті бірден иә yeah, иә yeah. мен мына қазақстан жастар конгресіне бармай тұрып, ә, жастар таңдауы деген ұйымға өзім мына тең төраға болып істеген болатын ол белгілі бір партияның аяс иә иә жоқ ол керісінше сол жастар таңдауыныңқ мына негізінде асар ертең асар ә, партиясы пайда болған болатын біз мына әр облыста филиалды құрып мына бүкіл мына топтарды тартып содан кейін уже осындай ә, не болған шешім қабылданған болатын ақтауда болды біріншісі қазақстан жастар конгресі иә алғашқы ә, конгрес ақтауда 2001 жылы болған оған қазіргі кезде міне саясат төңірегінде жүрген азамат азаматшылар көбісі қатысқан мына министр вице министр болып отырғандары бәрі де мына жастар конгресіне қатысқан болатын бір қызық ә, нені айтайын енді қаншалықтай ә, жастардың үні естеулі болды сол кезде мына естілді естілген болатын иә мына ақтауда болып жатқаннан аяғында елбасы сұрайды ал қандай сіздерден сұрақтарыңыз бар енді көбісі а ол өзі қатысты ма иә yeah, иә yeah, әрине әрине өзі қатысып мына үш жүзден астам осындай жас көшбасшылар жиналған бүкіл елден ә, екі күн бойы мына өздерінің бүкіл бағдарламасын жүйеге келтіріп ә, жазып шығып оны сосын елбасыға ұсынған болатын ә, ол кісі сұрайды қандай сұрақтарыңыз бар қандай ұсыныстарыңыз бар деген кезде бір қыз тад тұрады да айтады мен өзім мына маңғыстауда істеймін өзім әртіспін бірақ та мына бізде театр жоқ дейді бізде театр болса ғой жақсы болатын еді елбасы алады да мына әкімдік тұрғызады айтады театрың қайда дейді мына жақта жоқ бірақ та келесі жылы салып қоямыз дейді бір жылдың ішінде театр солып тастайды ғой и мына қыз келесі жылы ә, елбасыға уже мына неде астанада ыыы ә, баяндайды мен сол театрды істеп жатырмын деп әртіс ретінде ойлаңызшы сондай сондай қызық қызық нелер қалған болатын есте сол қызды әдейілеп алып келіп жаңағы жоқ әдейілеп алып келіп не театр салғыздық деп айтқызған жоқ па әлде жоқ ондай жоқ ол кезде керісінше yeah. сосын естіп жүрміз ғой біз ә, олар мына біртүрлі театрды салып жоспарлап салып жатқан ғой ол кезде а мынау қыз алды да мына мысалға мынау академический театр болсын ол айтады жастардың театры жоқ Ға... и мына мынаны салып жатып онымен қатар тағы да жастарға арнайы театрды салып қойды да сосын бір жылдан кейін астанада болды иә сол кезде сол қабылдады иә сол кезде қайтадан ұйымды құрып арын орсариев досымызды төраға кеңестің төрағасы ғылып сайлап мені атқарушы директор қылып сайлаған болатын қазақстанда жастар ұйымдары басталады ғой жастар комитеті жаңаы жастар конгрессі, жас отан барлық жерде бірінші кәдімгі бір ресми жұмысты бастайтын әр уақытта өзің саған сон бір маңдайыңа жазылған ба әлде бір осы нұрлан алып шығады деген ма жоқ енді сәті солай түскен шығар деп ойлаймын бір... көке жәке болды ма бір жоқ жоқ ондай мүлдем жоқ жоқ айта бер бұл жерде барлығы айтуға болады жоқ енді көке жәке дегендей мысалға мені мына бұрын нағашбай аманғалиұлы танымайтын мен студент болып түстім жай ғана бірақта студент болып жүріп оның көзіне түстім да көзі мен тағы да басқа ө, бір нелермен жобалармен сосын мына қалалық саясатына жастар саясатына қатыса бастадық сол бізде мына иә yeah, мен проректор болып жүрген кезде біз мына қазақстан студент ө, студенттерінің одағы деп құрғанбыз өзіміз ешқандай бір заңды түрде емес жай ғана мына студенческое самоуправление демекші жасап шыққан болатынбыз және де Ө, сол казгу бір шамасымен 300 баласы студенті бүкіл қалалық саясатты істеп жатқан ғой бір сондай уақыты болған Ө, одан кейін мына жәймендеп қаладан республика деңгейіне шықтық мына ыыы жастарды таңдау арқылы жаңағы ұйымдастырған әр өңірді ұйымдастырған бас болды мен бір екі жерінде көрдім иә келіат иә енді сәті солай түскен шығар деп ойлаймын мысалға мына ә, конгресте істегеннің істегенінің өзі бір шамасымен екі жылдай болған ғой екі жылдай істеп сосын мына жалпы жастар саясатының ә, саласы бір министрліктен яғни мәдениет министрлігінен мына иә yeah, білім министрлігіне көшкен кезде мені министр шақырып алған ол кезде бір ғаным айттимова ол айтты мен сені көріп отырмын давай мына жаққа келіп жоқ ә? департамент ол кезде департамент. Yeah, департаментке барып сол жақтан істеп ә, ә, Әр қарай мына ә, қанша бір үш жарым жылдай істегенмін ғой төрт жылдай ма сосын мына партияда өзгерістер басталды партиядан маған кішкене бер тартыл бер не неғыл деп айтқан болатын болады, бір қанаты болып бір арнайыиә н негізі мына жастар саясатымен ә, әр қашанда да мына отан кезінен бастап партияның ә, басталуымен тәнер берген айналысқан болады ал ө, одан кейін енді ол істеп жатқан кезде әрине ешқандай бір жеке тұлға жеке бір ұйым ашуға оған мүмкіндік берген жоқ мүмкін аша ашар еді та сондай шешім қабылданбаған ал мен барған кезде мен бірден айттым да оны жеке шығару керек жас жеке шығу керек жеке мына енді мына үлкен кісілер түсініп жату үшін былай олардың мына партия бөлек комсомол бөлек дегендей мысалы иә келтіріп иә олар түсінбей жатады олар қорқады ғой бір жағынан қазір мына жастарды алып тастасақ біздің жұмыстымызды кім әрі қарай жасайды деген екі мың жылы ақтауда өтті конгресс екі мың жылы астанада ресми түрде өтті иә yeah? ол жастар конгресін құру туралы шығарды саған сол кезде атқарушы директор болған кезде жоғарыдан тапсырма берілді ма Ёп, ондай болған жоқ енді бір кездесу айтқан шығар енді мұрлан... кездескенбіз біз мына біз, министрмен де кездескенбіз әкімшілікке де кіргенбіз сондай да болды бірақта ол уже мына неден сайлаудан кейін болды сайлауға дейін біз мына бүкіл делегациялармен істеп жаттық бізге мына дауыс беріңіздер ө, өзіміздің мына бағдарламамызды түсінгенше жеткізіп жаттық қандай көреміз мына мына делегацияда мына көшбасшы мына екен сонымен жұмыс істейміз сосын жәймендеп көріп жатамыз көзіміз жетеді мына а мына жақта тағы да оппозиция бар екен солармен жеке сөйлейміз дегендей жәймендеп жәймендеп ол қанша бір төрт бес күндей болған ба сол төрт бес күннің ішінде әңгімелесіп бәрімен көбісін танимыз өйткені әр делегацияда міндетті түрде бір квнщик бар не мына жалпы оның алдында кездескен сондай белсенділер бар көбісі бізді таниды мына телевизор арқылы келеді өздері амандасады мен осындай осындаймын деп о ол сол кезде сол кезде бірден... осы танымалдылық көп жерде көмектесті ау иә иә әрине әрине көмектеседі екі мың екінші жылғы жаңағы конгрестің жиналысында назарбаев қатысты ма әрине иә сол тапсырма берген жоқ па сендерге жоқ ол ол енді ол енді мыналарды сайлаыңдар мыналарды сайлаңдар деп айтқан жоқ қой ешкімге біз өзіміз соны неттік шештік өзіміз мына бақыт көмектесті әр әр облыстан біреу көмектесіп жатты өйткені бізді таниды арынды таниды ол кезде арын мына болашақтың түлегі мен мына қазг дың проректоры болып істеп енді шығып кеттім енді бәрі түсінеді ғой біздің мына қолымыздан келетін қазақстанда ә, 547 жастар ұйымы бар екен ә, енді қазір жастар саясатында жүрген жоқсың ғой бірақ былай қарап сыртынан бақылап кім қалай жүріп атырды. әрине қарап тұрасың иә yeah, yeah. ақыл сұрап тұратындар хабарласып тұрамыз сұрап жатса ақыл береміз кеңесіміз береміз бөлісеміз Сұрамай жатса да кейбіреулерге өзіңіз звондайсың айтасыз бауырым сен кішкене былай мына жақты түзетсеңші деп жаңағы департаментте жүрген кезде бірнеше ұйымдар ашылды иә қазақстан студенттер альянсы иә жасыл жас ел, ел. жаңағы студент құрыл, құрылыс отрядтары үлкен үлкен ірі сонымен қатар балалар жасөспірімдер жасұлан да ашылды ол кен кейінірек кейін ашылды yeah бірақ осылардың әрқайсысына ә, бір жалпы мұндай ұйымдар белгілі бір министр кілген кезде немесе бір үлкен басшының идеясымен ашылады өз жастардың өздігімен ашылмайды неге ондай емес мүмкін мына жастар өздері оны ашып жатса ертең мына жергілікті билік мына жо, жоғары оқу орындарының иә басшылары ө, әр қайсы өзі шешім қабылдап жатады да мына мыналарға көмек көрсетемін мыналарды кішкене қысамын дегенде. ал мынаыы енді үлкен кісілердің аузынан шығып жатсаы әсіресе мына да өтсе ол ертең мына бүкіл осындай бастамаларға жасыл сет қой біз арнайы мына ол мысалға мына студенттер альянсы алматыда құрылған ол уже ол кезде қала деңгейінде шамасымен бір жарым жылдай істеп жатты олар өздерінің жобалары бар өздері а оған шейін ашылған бірақ республикалық деңгей иә иә ол қазақстан студенттерінің альянсы емес та ол алматы студенттерінің альянсы и оған мына ірі мысалы политех сияқты қазгу сияқты кірмейді да атисо бар мына қандай тағы да бір ыыы ә, кішігерім қазгю ішінде бар тағы да мына казгумо сирек сирек бір бесеу жетеу ал ана қазақстан студенттерінің альянсына соның құрылуына министр барған кезде айтима барған кезде ол бүкіл мына вуздардың ректорларына уже сигнал ғой көмек көрсетіңдер А ә қазір ондай жобалар шықса осындай жаңа министр қатысып немесе бір жоғарыдағы біреу қатысатын болса бәрі жетіп кетеді деп ойлайсың да? қазір жаман басқа сияқты енді өзгеріп жатыр ғой мен деп, әрине бірақ бірақ сол кезде ол керек болды ол керек болды деп ойлаймын әлі күнге керек олар әлі күнге шейін олар істеп жатқан ұйымдар жалпы бұл енді былайша айтқанда үкіметтік емес ұйым бұл жоғары жақ пен мына жақтағы бірінің байланыстырып тұратын иә yeah, иә yeah, мысалы Малардың жағдайын түсінеді және бұл жағдайды жоғарыға жеткізеді иә yeah, мысалы мына ә, студенттер альянсын дана джумин құрған иә yeah. қазіргі кезде бір керемет дамыған жігіт ыыы ә, жасыл елді ә, жалпы мына ә, идеясын мына енді елбасы айтқаннан кейін бәрін жазып шығу керек қой мына а, неге дейін детально детально бәрін шығарып шығу керек қой соны бәрін жазып шыққан азамат абдумамунов и yeah. мысалға да тағы да мына тіпті мына бүгінгі білім министрлігін алсақ асхат ол ол да өзі мына дебаттың продукты дебат орталығының продукты сондықтан менің ойым жалпы жастар ұйымы кіш, кіші ұйым болсын ба бір керемет ірі ұйым болса да ол ең біріншіден мына коммуникация жағынан және ә, жұмысты атқару жағынан керемет зор үлес қосады әр адамға әр тәжірибесін береді да сосын адам ертең кез келген ол мына өндіріс болсын дипломатия болсын тарта береді өйткені ол өз өзіне сене алады да өзіне өз өзіне сенеді және ол дүниеден ол деген иә yeah, аналогия арқылы мына квнде не альянста не жасыл елде не бар ол қандай болса да проблемалар туындап жатады ғой сол проблемаларды шешу жолын та, сол сондай бір қабілетке ие бола алады да адам yeah, бір он бес жылдай жастар саясатында жүрдім, осылардың ішінде бір ерекше енді бір республикалық мындай үлкен ұйым болмаса да мынадай ұйым маған ұнайтын еді бір осы көп ондай иә көп аймақтарда ә, аймақтарда бар қалаларда бар тіпті мына ә, бір колледждің колледждің ұйымы бар керемет ә, мысалға алсақ ә, бірінші рет мына қостанайға барған кезде маған мына ә, станция юных техниковты көрсетеді да и сол кезде мен таң ғаламын балалар өздері мына мотор жасайды ол 2002 мың екінші жылы қазірде мына кез келген ол мына тек қана нұр сұлтанда ғана емес алматыда ғана емес шымкентте ғана емес аудандық деңгейде робототехникамен айналысатын бар және олар енді қазіргі кезде мына заман өзгеріп кетті демекші ыыы ақылы бір қызмет көрсетеді балаларды үйретеді мысалға бүгін таңертең мен мына жақта жап жақын жерге балаларды неге апардым Python деген бір тіл бар компьютерный питон, соған бірінші неге барып келді дәріске енді қарасам олар кәдімгідей жанып жатқанда бір сабақтан бір жарым сағаттың ішінде адамдар балаларды уже баулап жатыр да менің вот біздің кезімізде ондай болған жоқ өйткені ақпарат жет, жетпейді да ақпарат жетпей жатады жиырма үш жасында проректор болдың ә, кейбір жігіттер жиырма жасында депутат болып жатыр иә yeah. кезінде осы депутат болғым келі сондай бір ойын болды ма шыныңды айтшы иә әрине әрине ыы ә, әлі депутат болғым келеді ыыы ә, былтырғы мына праймериске қатысып шықтым ол үшін енді сәті түспей жатыр <laughs> <laughs> ә, енді ең басынан мүмкін мен қате жасаған шығармын мүмкін на, жергілікті бір мәслихатқа қатысып сондай істеу керек еді деп сондай мүмкін жол іздеу керек еді бірақ та мен қатты аса бір оған жоқ жауап бергенді білемін мене иә нетпеймін өйткені өйткені саған тәжірибе болды ғой иә әрине тәжірибе болды екіншіден мына білмейтін кісілермен танысып Ү... бір бірнеше осындай дос тауып соның арқасында ол да жақсы ғой ол да жассын құнды ғой Жасын, әліуақы жасын әрі, жасын, жасын деп мен қырық беске толып отырмын болды бір жылдан кейін бір жылдан кейін жаса кірмейсің бұрын әлеуметтік лифтте деп енді осындай жастар ұйымдары бар ауылдан шығып қалаға келіп осындай бір нелерге қатысып жаңағы білмеймін партияның жастар қанаты бар басқа да бір жастар ұйымдары қатыса бұл әлеуметтік лифт болатын не yeah. қазіргі таңда енді тез өзгеріп ватыр ғой құндылық деген жаңа айтып отырсың ғой жаңа ы питонға бардым дейсіңмысаы mm. бұрын он бес жыл бұрын ондай жоқ еді mm. қазіргі таңда қандай әлеуметтік лифт болған дұрыс қазіргі кезде әлеуметтік лифттер деген керемет көп өте көп иә иә біздің қалды, біздің уақытымызға қарағанда керемет вот мен жас болғанда студент болғанда бізде квн ғана болды басқа әлеуметтік лифт жоқ а, содан кейін мына кішкене кеңейді мына жақтан мына жақтан жасыл елмен мына мұхтар кейіп сияқты жігіттер көтерілді мына ә, қазақстан жастар конгресімен біраз жігіттер көтерілген болатын мына жас отанмен де біраз жігіттер әлі күнге күштері бар әлі күнге шейін істеп жатыр әлі күнге елге көмек көрсетіп жатқан қазіргі кезде әр адамна смартфон смартфон арқылы тез көтеріле алады бірақта мына жақта керісінше мына басқа сұрақ туындайды да қаншалықтай сен өзіңнің мына ішкі дүниеңе мына кез келген подписчикті кіргізе аласың қандай бір шекара қай жақта жатады екен сондай сұрақ туындайды да мысалы біреулер ә, ашылып жатады біреулер аса қатты ашылмай маска киіп жатады Құлтқы Басында басында әркөбейді ғой бәрі yeah. анау да түсірді мынау да yeah. yeah. түсірді біз сияқтылар подкаст түсіре бастады енді жас енді енді, енді енді ол да өзіңнің де аудиторияң бар ғой иә yeah. сол аудиторияға бірақ ә, соңғы соңында нәтижесінде меніңше идея қымбат болып қалатын сияқты бұрын бір біреу шықса бәріміз қарап отырған yeah. едік қазір тек мына ә, балаларға арналған дүниелер аз бірақ оның уақыты келіп ол да шығатын шығар mm -hmm. ә, бір сұрақ сен қалада өстің иә yeah. ауылға барып бір, бір бір неше бір бес күн тұрған шығарсың туған туысқанға енді біз мына жаққа мамка мына жақтан щучино жақтан иә біз бірінші сыныптан бастап жазда барып тұрады yeah, иә үш ай бойы осында тұратынбыз той бақытым кезекке шығып деп yeah, айт yeah, жоқ ондай болған жоқ әрине бірақ та бірақта ә, әр кеш сайын сүт жинауға атамызға көмектесіп өзімізге ол қызық өйткені енді экзотика ғой ол yeah. алматылықтарға бұны не үшін сұрап отырмын жалпы ауыл жастары мен қала жастарын кейде жаңағы салыстырып жатады ғой hmm. екеуінің қайсысы мысалы қайсысында мүмкіндік көбірек енді әрине ол қаланың қай жерінде өскеніне де байланысты ғой мысалға мына қаланың шетінде өсіп жатқанның ә, баланың жасын жас ә, азаматтың мүмкіндіктері төмендеу болуы мүмкін ә, ә, Орталықта? Ор, жоқ неде ә, мына облыстың аудан орталығында тұратынына мысалға Ө, неге десеңіздер мысалға мына адам ең біріншіден әрине білімге байланысты ғой ол білім қаншалықты білім алып жатса соншалықты ертең өзі дамиды өзінің жаңа бір мүмкіндіктеріне ие ә, бола алады дегендей бірақта менің мен мына ауылдың балалары қор деп санаймын қаланың балаларына қарағанда жо амал жоқ істейді оны. енді амал жоқ болғанымен ол да бір сана сезіміне жалпы мына ыы көпшілігі дейік иә ә, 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 несіне несіне кіреді ғой санасына жалпы ол ә, характерге уже мінезге кіреді ол жұмысты жұмыстан қорықпайды ал, қа... да алқорпайды жұмыстан да қорықпайды ә, қиыншылықтан да қорықпайды жұмыстан қашпайды жұмыстан қашпай қалалық балалар енді оның ішінде де көп керемет сондай бір еңбекқор балалар бірақта менің байқағаным енді таңдап жатады таңдап жатады ол да дұрыс шығар дипломмен ауылға деген бағдарлама болды иә yeah. болды ма бар ғой әлі әлі бар иә yeah. серпін деген бағдарлама болды hmm. бар Бағдар енді әлі де жалпы осындай бағдарламалар ұзақ мерзім болған дұрыс па әлде бір уақыты болып сол кезде ғана өзінің нәтижесін көрсетеді ары қарай ол керегі болмай қала ма негізі осындай жобалардың бір белгілі бір мерзімі бола ма жалпы ол жобаларға деген ойың қалай енді қазір кезде мен мына жастарға дәріс беруші болып табыламын мұна... сабақ бересің ғой сабақ болғанда мына көбінесе онлайн әртүрлі дәріс беру сияқты ең біріншіден о иә мотивационный коуч демей ақ қояйық енді мотивационный осындай бір лекция жалпы қызығушылықты көтеру үшін стақанға су құйып мынаны ішсең иә иә иәенді дәл соны пайдаланбаймыз мен мына ыыы қазіргі кезде өзіме өте ұнайтын екі ғана тақырып бар ыыы сол екі тақырыптың бірі мына жалпы ыыы жобалық басқарудың ұғымы жобаның ұғымы сияқты жалпы жо, жобалық ә, ойлау сияқты проект мышление дейді ғой прожект менеджмент деген қазіргі кезде мына ол бизнесте уже әбден қалыптасқан мына мемлекеттік ә, сектор оны қазір қатты ә, былай алып жатыр өзінің мына бүкіл жұмыстарына бүкіл мына процестеріне енгізіп жатыр ол жобалық басқару дегеніміз ол ең бір тиімді жолды іздеу әр мәселені шешу үшін және де мына ә, жобалық басқарудың бір жақсы жері проблема болып тұрған проблеманы нақты шешесің да мысалға осындай бағдарламамен кез келген адам келе берсін кез келген ауылға түсе берсін біз оған ақшаны жіберіп жатамыз дегендей ондай болмайды да осындай дәргер, не зоотехник не агроном не медбике керек осыған ғана барсаң басқасына керек емес дегендей сондай болу керек қой ал әрине мына дипломмен ауылға керемет жақсы ауылымызға көмектесті деген ойдамын өзім менің ойым мына әр осындай үлкен бір бағдарламаны іске асырған кезде мына атқарушылар әр деңгейде ғой біреу былай түсінді біреу былай түсінді біреу түсінбей қалып, қалып істеп жатыр анау рухани жаңғыру деген бағдарлама бар ғой иә ауылда не өтсе соның бәрін рухани жаңғырудың несін қойып қод жабсыра береді ма жабсыра береді да біреудің әнші келіп ән айтса да енді ол ол да бір амал жоқтың yeah. білмеймін енді бір кішкене ойлануға болады ғой ал кейбіреулер әдемі жасап жатды иә жалпы енді ә, жастар саясатында жүрсің ә, үркендердің саясатында білесің мына қазақтың қоғамында қазақстан қоғамында үкіметтік емес ұйымдар бар ғой олардың өзінің рөлі бар ә, сол үкіметтік емес ұйымдардың ішіндегі осы жастардың ә, белсенділігі қай деңгейде әлде жастарды бір әр уақытта түртіп отыру керек па жоқ ондай емес ондай емес Ө, жастарға от, оның алдында сен айттың ғой мына ы ә, пәленбай ә, жастар ұйымы тіркелген бәрі істеп бәрі істеп жатыр деп сұрайсың ғой Ө, ә, олар бәрі мына жүйелі түрде істей алмайды деп ойлаймын өйткені әр қайсы, мен жаңа ғана айтып кеткендей жобалық басқарумен істейді да олар мәселені шешті ма все болды олардың басқа мәселелері жоқ таратылады ал тағы да мәселе пайда болды ма қайтадан жиналады мүмкін жаңа ұйымды бастайды мүмкін мына ә, осы үйіммен әрі қарай жалғасып жатады енді осындай бір жүйелі түрде істеп жатқан жастар ұйымдары көптеп деп айта алмаймын бірақ та тұрақты түрде істейтіндері бар және де оғанда да ә, мемлекеттік инфраструктура көмек көрсетіп жатады ғой өзім білетіндей мына әр аудандық деңгейде осындай жастар ресурстық центр бар ә, бұрын бұрын болмаған ғой бұрын жоқ болды ол ол да менің ойым мына конкретно бір ә, адам, адамдардың істеп жатқаны олардың мына іздері осы жастар саясатында нұрсұлтан әбішұлы назарбаевтың мына бір сөзі бар да жас ұрпаққа қамқорлық оның қазіргі өмірі мен болашағы үшін қам жеу қашанда менің саясатымның басты мағынасы болған әрбір жас қазақстандықтың жақсы білім алатын отбасын құратын жеке тұрғын пәтерге ие болатын мүмкіндігі бар деген м керемет сөзі бар бірақ ә, біздің көп жастарымыз милы жастарымыз шетелге көшіп жатыр біз қай жерден қателестік немесе не орындай алмай жатырмыз неге осындай екеуінің арасында қар? былай алайықшы мына ә, өзбектерде қанша бір екі жыл бұрын ба осындай үндеу болды бәрің елге қайтаңдар мына елімізді өзіміз саламыз өзіміз көркейтеміз дегендей өзің байқадың ба өзбектер қайта келіп жатқанын білмеймін мен байқадым мен өзім қаладан шықпайтын адаммын мына қаланың шетімен жүрген кезде қаланың ішімен де көресің кейде мына ресей нөмірліктер нөмірмен ана үстіне холодильник плазма іші толған машина қайтып көшіп бара өзбектер иә өз иелеріне ол карантиннен емес па жоқ оның алдында карантин болмай тұрғанда көшіп бара жатқан өйткені ол жақта енді өздерінің бір ерекшеліктері бар qarantin <сес> qarantin <сес> холодильник қымбат плазма қымбат бірақта өздері қайтып енді мына қанша 20-30 жылдың ішінде мына бүкіл ресейді соғып шықты қазақстанды да біраз соғып шықты ғой енді мына құрылыста қаншалықтай компетенциялар күшейді енді барып бізде олар ақша Құрдай, алып мінді. ақша алып тәжірибе алды дұрыс па бізде бүкіл қателерді олар бізде істеп шықты ол жаққа барған кезде қате істейді дұрыс па а ә, біздің жастар да сондай болып қайтып келеді? ма болады өйткені біздікілер мына сыртқа бара жатқан кезде олар ә, көше бір жинауға құрылысқа бара жатқан жоқ қой енді мына кореяны алмасақ кореяда әрине бір қара жұмысқа көбінесе ал батысқа кетіп бара жатқандары көбісі менің көргенімше программистер. сол айтып отырмын жастар иә yeah? олар қайтып келе ма менің ойым қайтып келеді менің ойым қайтып келеді олар ертең со жақтан бір тәжірибе жинап аттары шығып со кезде мына жақтан бүкіл шенеуніктер жүгіре бастайды ғой бізге мынау жұлдыз керек мынау жұлдыз керек деп қайта тартады көресің өзің жақсы соған сенейік негізі шынында да бұрын енді ыыы жаңағы орыс тілді жастар көбірек кететін ғой иә қазір соңғы кезде сондай бір қазақ тілді жастарда көбірек кету байқалады менің мен ойым біз ә, оған ешқандай бір месседж шықпау керек та тоқтаңдар құрдық сендерсіз сендер біттік дегендей болмау керек та барыңдар керісінше барыңдар көріңдер өйткені ол жақта да өзінің ерекшелігі бар ол жақта да мына бір керемет ыыыыы ә, бір жәннатта жүргендей емессің ол жақта да көп шектеу бар бірақ та адам көріп оны қазақ менің ойымша шетелге барған кезде әсіресе мына орыс тілді болсын осында ә, мына бір осында бір жетістікке жеткен қазақ болсын бір қазақ тілді қазақ болсын бір ешқандай бір жетістіктерге жетпеген қазақ болсын ол шетелге шыққан кезде өз өзін қазақ деп одан да қатты он есе ы ә, қатты сезінеді да өз өзін идентификация сол кезде өтеді да біз мысалға квнмен мына сочиге алғашқы рет барған кезде өз өзімізді қазақ екенімізді басқаша yeah, бастадық көп жігіттер осы ауылда орысша сөйлеп жүрген жігіттер сол жаққа барады да бәрібірдәл yeah, дәл, дәл, дәл солай да сондықтан одан қашпау керек тем более менің ойым олар сол жақтан істеп мына жаққа да, өздерінің ата аналарына көмек көрсетіп жатады мысалға алсақ мына қанша құрайды ә, қырғыздардың бюджетінің түгелінде қарағанда бір 10 жиырма пайыздай сол сырттан келетін ақша емес па тәжікстанда сол біздеқонд енді енді ең бір мүмкіндік көп қой иә ең бірінші ең бірінші не үшін барады ол жаққа біздің қазақтарымыз не үшін барады олар мына жақта да жақсы бір жұмыстарын да істеп жатып сол жаққа неге барады өйткені оларды сол жақтан шақырып жатады яғни сұраныс бар біздің маан оны тек қана осы... Ә... немен шектемейікші мысалға мына кімдерді алайықшы мына шоу бизнес алайықшы джахарип сияқты скриптонит сияқты мына квн түгелдей ыыы ә... мына димашты та алайық тағы да көп қой енді біз көрсетіп жатырмыз ғой біз мына талантты дарынды халықпыз бізде причем ең жақсы жері біздің ол мына біз қарамаймыз қатты мына ә, ұлтқа да қарамаймыз мысалы илья ә, ильинді алайықшы қаншалықтай біз оны сүйеміз қаншалықта оған қандай бір қысым жасамаса да біз бәрі оған сенеміз одан үміт үміттенеміз оған дәл сондай ислам байрамуков бар Дә, ә, енді аттарын ата берсек кім бар денис сияқтытә көп қой бәріміз мақтанамыз солармен ол біздің бір жақсы қасиетіміз деп ойлаймын негізі біз енді енді жас болып жатқан кезде тәуелсіздік алдық отыз жыл өте шықты мен елуге жақындап қалдым сен қырық беске толып жатсың жалпы осы тәуелсіздіктегі тәуелсіздік кезінде бір өзіңе ұнаған үш дүние бар ма осы тәуелсіздіктің арқасында біз осындайға жеттік осындай болды осыны көрдім деген сияқты ә, енді ол мүмкін өзінің аудиторияңа ұнамай қалатын шығар бірақ дұрыс түсінетін шығар деп ойлаймын өзім енді ең біріншіден бізде соғыс болған жоқ дұрыс ә, соғыс болмағандықтан біз мына өз өзіміздің мына мүмкіндіктерімізді толықтай пайдалануға сондай неміз бар да ә, жағдайымыз бар ә, екіншіден бізде қаншалықтай біз өз өзімізді сынамасақ та біз авторитарлық демократиямыз шектеулі дегенде де біз бәрібір бізде мына бостандық деген кеңейді қатты кеңейді ә, үшіншіден толық емес қой бірақ толық емес толық емес бізде мына бірақ та мына ә, немен салыстырғанда мысалы сингапурға барып көрдіңіз ба жоқ барып көріңізші бірге барайықшы мен де көрмеппін <laughs> <laughs> сингапурда енді мен естуімше адам бір біріне просто қабағын түйіп қараған үшін штраф салуы мүмкін да интет енді ол қаншалықтай мына общество театры да қаншалықтай ол мына жан жақтан уже шектеліп қойған сингапур демократиялық па солай шығар енді енді менің бір балдызым оққан дейді сингапурда болашақ арқылы айтпақшы өзі түсіп қазір кезде бір керемет ә, компанияда содан ол жоқ ол, ол айтады да біздің мұғаліміміз ә, сингапурда оқыған кезде айтады мына лик уан ю ең бірінші мына коррупционер дейді сол сол кезде ол мына ликуан ю ашқан университетте сондай сөзді айтады и ол одан енді біреулер сұрайды ғой мына коррупционер болып жатса авторитарный лидер болып жатса сізді неге жауып қоймайды дейді мына жақта ол, ол кісі жауабын айта алмады сондықтан оның бәрін салыстырмалы түрде ғана біз түсіне аламыз мысалға ресейге барып барыпк кер... бұрын былай болды мына өзбекстан түркіменстан ой қысып жатыр ой мына қырғызстан керемет қана қырғызстанда шынымен де демократия енді барып көр қаншалықтай сондай демократия керек қаншалықтай жай бір қарапайым адамға ондай демократия керек жай халық уже ну қазіргі кезде кішкене ә, нетіп жатыр енді өзгеріп жатыр ол жақта да бірақ та олар бәрі де мына ә, біздің жолымызға таң болып отыр әлі күнге енді қызғанбаса да бір сондай жақсы ниетпен бірақтабіз иә сия, біз сияқты болғылары келеді мысалы алсақ жақында ғана бізге мына өзбекстаннан әріптестеріміз келіп шықты мақтап жатыр ғой мына үлкен кісілер көбінесе алпыстың маңайында сондай кісілер біреуінің немересінің йла біз бағаламай кейде ана шетелдегі азаматтар қаншалықтай бағалайтынын білу керек та сондықтан менің ойым мына ә, бізде нұрсұлтан назарбаев болмаса басқа кісі келсе басында осындай бола ма болмаушы еді ма ол тағы бір сұрақ қой үш, үш сәтсіздік осы тәуелсіздік алғаннан кейін әттең осыны бекер осындай болды Де ол кезде мындай болмағанда мындай болар ма еді деп болады ғой енді ол бәрібірде идеальды емес қой жаңйтқан иәи ең біріншіден ұм, біз басында адамдарға жалпы мына қоғамға ұ, тым қатты нені есіктерді ашып қойғанбыз да тым қатты адамдар мына өздері білмей қалған мына жақтан енді мына жақта мектепте бір берет мектептен шық, шыққаннан кейін басқаша болып өмір соны сәйкес етпедік та мүмкін тым тез мына тез ашылып қойдық па иә yeah, тез ашылып қойған сияқтымыз екінші ө, екіншіден сол бірінші бірінші ө, ненің сәтсіздіктің арқасында бізде мына ә, казахские ә, понты деген ұғымы қатты сіңген және де біз өз өзімізге бір қалай десек аштан бір қарнымыз ашқан ба сондай бір понтқа сондай бір бәріне бір жария ету бәріне көрсету менде өзімде ақша болмаса да сондай бір маска кигім келеді үшіншіден менің ойым біздің қате қылғанымыз ол мына жалпы мына еңбекқорлыққа кішкене мән бермей қалғанбыз еңбекқорлық ең басты қасиет болу керек ең басты мына ә, бастамашыл дейді тағы да тағы да керемет бір лидер жесткий дейді бірақта ол еңбекқор болмаса бәрі бекер ғой вот hmm. еңбектің құндылығын кішкене нетіп алдық та төмендетіп алдық иә төмендетік өзіңнің осы жастар саясатында әлде болса бірдеңе жасағым келеді деген ойың бар ма енді жасап жатырмыз қолымыздан келгенше мына қазір кезде істеп жатқан орным кәсіпотар федерациясы соның қасында ә, келешек атты жастар кеңесі бар сол жастарға тәжірибемен бөлісіп солармен бір жаңа бір жобаларды іске асырып жатырмыз ә, мына былтыр шамасымен жастардың қолымен енді жастардың өздерінің бастамасымен сегіз мың жуық ә, Осында қатарлы мүшелерге ә, жағдайы төмен семьяларға көмек көрсетіп шықтық ә, биыл біз мына ә, жасыл жұмыс ә, орны атты бір жаңа бір жобаны іске асырайын деп жатырмыз биыл мына отыз жылдығына орай отыз еңбек елшісі бір үлкен бір кадровый ә, резервті ашып жатырмыз енді істеп жатырмыз мен деп, өзіме ұнайтын бір мына кәсіподақ кәсіподақтың деңгейі ол қазіргі кезде мүлдем ашылмаған енді ашып жатырмын да өзім үшін ал ә, ыыы істеп жатқан жұмысы керемет көп та бірақ та оны бір 95 бес пайызын көрсете алмай жатасың неге десең мына көбінесе мына дауылдар ғой бір бірімен соғыс бір бірімен бір ы ә, керіс сөз айту а, ә, оларды мысалға мына ә, жұмыс беруші жұмыскерді жұмыстан шығарып жатқан кезде а, ә, оны қайтадан жұмыс орнына ә, қойған иә қайта қабылдаған кезде айтасың ғой мына туралы жазайық та біздің жеңісіміз ғой сосын ойланасың а мына кісіге қаншалықтай ол ертең әсер етеді мына жұмыс иә yeah, yeah, жұмыс беруші әрең әрең оны қайтадан қабылдады ешқандай қысым істеп жатқан жоқ біз қана бірден бірдеңке беріп жатсақ инстаграмға жазып жіберсек те ертең қаншалықтай оған қайтадан қысым жасайды содан 95 тоқсан бес пайызыыыы көрінбей жатады көрмен бірінші бір естіп тұрмын иә нұреке сәттілік көп көп рахмет біраз мағлұмат естідік жақсы бір мәнді бі әңгіме болды өзіңе рахмет иә yeah жақсылықта жолығайық бұрын мен жайдарманда жүрген кезімде келіп тұратын едім Әлде де келіп тұруға шақырамын ой рахмет қ сәттілік қайыптан шаршаған көрерменге есті әңгіме ұсынайық қосылыңыз жазылыңыз лайк басыңыз жалпы бізбен бірге болыңыз